Евразиялық экономикалық одақ аясында бірыңғай ақпараттық жүйе құрылады. Жоба Қазақстандағы және одақ елдер арасындағы барлық процестерді автоматтандыруға және интеграциялауға бағытталған. Бұл туралы бүгін үкімет отырысында айтылды. Инвестициялар және даму министрінің орынбасары Қайырбек Өскенбаевтың айтуынша, одаққа мүше мемлекеттер арасында құжат айналымы үздіксіз жүруі тиіс. Оны бір ізге түсіріп, ретке келтіру үшін биыл арнайы электронды портал іске қосылмақ. Взаимный обмен должен идти постоянно. Құжат айналымы тоқтамауы қажет. Сондықтан біз бұл мәселеге ерекше көңіл бөліп отырмыз. Сондай-ақ назар аударатын тағы бір жайт. Сертификаттардың жарамдылығы. Бұл да ескерілет. Жалпы Қазақстан аумағындағы өнімдердің барлығына қатаң бақылау керек. Тұтынушыда тауарды, не болмаса қызмет түрін автоматты режимде көру мүмкіндігі болуы қажет. Міне, біз осында электронды форматты Қазақстанда жасауды жоспарлап отырмыз.